Павлодар облысы Маралда ауылында жаңадан салынған асфальт сапасыз болып шықты. 1,5 шақырымды жол кедіріп отыр төселген. Бұған қазынадан 37 миллион теңге бөлініпті. Жол сапасын қадағалайтын мекеме мердігерден асфальтты тегістеуді талап етіп отыр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Өзгеріс Қуанар біліп келді. Маралда ауылындағы бұл жолдар жылдар бойы жөндеу көрмеген. Биыл ғана асфальт төселді. Алайда сапасы ауыл халқының көңілінен шықпай отыр. Кедір бұдыр, кей жері қопарылып жатыр. Қазір әлі жол қабылданған жоқ. Мына жолдың сапасы орташа деп айтуға болады. Істеп атқандары кезінде мына жолды 3 жыл бұрын сұрағанбыз ақшаны. Биыл ғана ақша берілді. 1,5 шақырым жолды салуға қазынадан 37 миллион теңге бөлінген. Тұрғындар шағымнан кейін жолды тексеруге шыққан мамандар бірқатар бұлақтың бетін ашты. Специалистами филиала. Филиал мамандары жөнделген жолдан кемшіліктер анықтады. Жолдың жабындысы кейбір учаскелерде тегіс төселмеген, асфальттың бүлінген жерлері де болды. Біз тапсырыс беруші мен мердігерге қалпына келтіру бойынша нұсқаулық бердік. Сапасыз жол салған мердігер кінәсін мойындады. Замечания небольшие. Ұлттық орталық тарапынан аздаған ескертпелер бар. Біз кеткен кемшіліктерді қалпына келтіруге дайынбыз. Өткенде бір апта жаңбыр жауып, жұмыс уақытша тоқтап қалды. Жөндеуді аяқтаған соң ақау анықталған учаскелерді қайта жасаймыз. Президент жолдауында міндетін адал атқармаған барлық компания заң бойынша жауапқа тартылады деді. Жауаптыларға бақылауды күшейтіп, жаңа нормативті құжаттар қабылдауды тапсырды. Өңірде ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша ауылішілік жолдарды жөндеуге 44 жоба әзірленген. Бұған бюджеттен 2,8 миллиард теңге бөлінді. Өзгеріс Қонар, Маникоп, Астана Таймс, Павлодар.